Маткөрумен біз жалғастырамыз. Мәжіліс тарай сала орталық сайлау комиссиясы қайта қызу жұмысқа кірісті. Бүгінде саяси науқанға қатысты бір қатар шешімдер бар. Ол жайында әріптесім Арай Сүгірбай дәл қазір айтып беруге дайын. Ол дәл қазір бізбен бірге тікелей байланысты тұр. Арай, қайырлы таң. Бөлісер қандай маңызды ақпараттарың бар? Қайырлы таң, Айгүл. Алдағы екі айда орталық сайлау ғимаратынан белсенді ақпарат тарататын боламыз. Әлден науқанға дайындық басталып кетті. Дәл қазір біз орталық сайлау комиссиясының ғимаратының алдында тұрмыз. Бүгін сайлау комиссиялары бақ өкілдерін жинап, бірқатар мәлімдеме жасамақшы отырыста. Мәслихат депутаттарының сайлауын тағайындау, сондай-ақ мәжілісмендер сайлауына әзірлік жүргізу, шаралардың өтетін күні мен жоспарын бекіту мәселесі сөз болады. Бұған қоса саяси науқан жөніндегі сайлау құжаттарының нысандары белгіленеді. Айта кетейік, жиын сағат 11-де басталады, сондықтан толыққанды ақпаратты кешкі жаңалықтарда жариялайтын боламыз. Айгүл, әзірге менің айтпағым осы. Рахмет, Арай. Құрметті көрермен, естеріңізге салайын, дәл қазір бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Арай Сүгірбай болатын.